Ақшаға келгенде ағайындық болмайды. Бүгінгі Грекия мен Еуроодақтың қарым-қатынасы нақ осының көрсеткішіне айналды. Өткен аптада ғана Еуроодақ кредиторлардың гректерге қатты қысым жасауын доғаратынын, тіптен ел экономикасының аяқтан тұруына жәрдемдесетінін жеткізген. Бірақ бүгін бұл амал айқындалды. Яки Германия бастаған алыптар Грекияға тағы 4 ай мерзім берген. Мемлекетті қалыпқа келтіруге емес, қарызды жедел қайтаруға. Ол аз болса, алдыңғы несиені жабу үшін тағы несие беруге келіскен Еуроодақ. Ал қайтарымсыз қаржы беру деген түсінік тіптен болмайды дейді олар. Дегенмен кредиторлар тек одақтың еңірі мүшелерінің сөзіне тоқтап отыр. Арада 4 ай өткенде қарыз қайтарылмаса қысым қайта басталмақ. Экономикалық дағдарыс ден деген сәттегі Грекияның осынша дәрменсіздігіне ызаланған халық түнде шеруге шықты. Тәртіп сақшыларымен қақтығысып көшелерді от қорады. Іс осылай насырға шаба берсе, билікке қаңтарда келген Сириза партиясының орнын босатуына тура келеді дейді сарапшылар.